Исәнмесез, турдан тур эфирда Татарстан хабарлары студияда Айгүл Бәдрединова бүгін программада. Инде үшінші күн яна. Осложняется тушение тем, что горение происходит только на склонах. Лайышның шуп полигонындағы янғынны қойшан сүндірілер. Уақиға орында Гүлнәс Сейфединова болып қайтты. Янғын қорқынышызығы тәләпләріні не үшін барлыққа келген фатырлар хам кибетлер кирте була. Қотлаулы мәсәләгә жауапларыны Нияз Рахман ізләргә тырышты. Хөкүмәт йортында эссидән саклану чараларын күрәләр. Избалованы, без кондиционирования ничего не можем. Дөнья күләм танылган компаниялар Татарстан сәнәгате өчен нинди проектлар тәкъдим итә. Тулырак Ләйсән Сабирова. Бірнеше сағателік Самарда Россия жиылма командасының Уругвай футболшыларына қоршы ойыны тәмамланды. Узған ике шырашу жеңу білән тәмамланғаннан соң Россия фанатлары бүгінде ұңыш күтті. Ләкен үмі тоқланмады, Россия жиылмасы 3-0 есебі білән жеңілді. Ойын узғаннан соң Қазан урамларында Уругвай жанатарлары нешік бәйрәм ете? Россия жанатарларының кәйфі нешік? Турыдан тур үлімтеді біздің хәбершіміз Айзат Шаймарданов ішлі. Айзат, башқала урамларында нинди мұхит? Хайли кишайгел, хазиргохата без Бауман Раманда, Мандада, мне украсы сбер, Алмат Шарлекта, Бушарон, его бетен жерде, жена Тарала, турист, лас, футбол, сюжет, Румен Хазан, Кришлер, бетен семена, шушанды, зур, футбол, уйнувлем, бейремите, хам, кумилоше, дрессинг, айткенде, манда турли иллердеге, байраклар, курга, мимкин, манда шули септан Россини, кедаге, шахты, шинки, бугун, бит, Россия, влем, Уругвай, команд, суйняда, хам, козганеш, тордош, мада, манда, шаушу, кутереп, жена Тарала, юрми, Амма Туров жанатарлар шушында Қазан шәһәре үзәгенде бәйрәм итүен күңел ачуын дәвам итә. Әйдәгез без Россия жанатарлары белән сөйләштек, берничә аларның фикерен тыңлап үтик. Все хорошо. Не расстроились? Расстроились. А потом в десятером команда, ей тяжело что-то противопоставить таким звездам, как Годин. Ну, боролись, молодцы, Дзюба молодец, Зоба молодец. Ну, хорошая игра, в принципе, бывает. Каждый матч по-разному. Команда была хороша, и все будет отлично. Ждем 1/8 финала против Испании или Португалии. Ждем, очень ждем победы. Айрыша Бауман урамында Колумбия жанатарлары шақты шылайы Польшаны қыда көріне. Колумбия әлі жанатарлары. How are you? Vamos a... Bien, muy contento de conocer Kazán. Muy agradecido con la gente de Rusia. Thank you. Thank you very much. Мына күрәсез, алар бик шундый дустана, шундый шаян, яныңа килеп, синең белән исәнләшергә, арканга калып китәргә мөмкиннәр. Һәм монда һәркемне спорт теле, футбол теле берләштерә дияргә мөмкин. Колумбия шуннан да әле менә кичәге эйфориядан котыла алмый, чөнки кичә 3-0 исәбе белән җиңгәннән соң алар һаман да шушы Казанның төрле урамында, төрле почмакларында бәйрәм итүләрен дәвам итә. Аеруча кафеларда алар шактый футбол карап нәрсә әйтергә, бәйрәм әле дәвам итәчәк, чөнки һава торышы хәзер эссе түгел, иң шундый рәхәт, җиңел җәйге мизгелләр һәм шушында төне буе әле бәйрәм дәвам итәчәк, җанатарларның бүген чын бәйрәме. Айгөл. Рәхмәт, Айзат. Бауман урамында безнең хәбәрчебез Айзат Шаймарданов эшләде. Кімдір жеңе, кімдір жеңіле ойын шулай құрылған кеше Қазан шыраттағы матчыны оздырды. Мұнда біздің стадион яңа рекорд қойды. Колумбия жанатарлары башқаланы қобат сары тіске безеді. Аренаға 43 мін кіші келе, Қазанда 20 мінгінен орты Колумбия жанатары бола. Ойын ғажайып рухта озды деяны барып көрушілер. Польша, Колумбия, Қазаны нешік шаулатты? Тінгі мезгілер Нияз Рахманнан. Франциско Гомес иртәнге кахваны үзе кайнатып ише кунаханада түгел, ә тегермәчле йортта Казанғалар әлеге машина белән килгәннәр. Колумбия җыелмасын Россия шәһәрләре белән узатып бирәләр, уеннарны карыйлар. Біздің ғайла білән енді көптен шындай сәфәрге шығасы келген еді. Хәм шыңға ашты, юлда ауырлықлар болмады өзі. Россияда бик ашық кішілер алар бізге хәр вақыт болушырға тұрыша. Әмінісі енді Бауман урамы колумбиялар татар жырларына бейі, башларында түбәтей.
Узган ойында бізге Японияны жеңу үшін аз ғана жетмеді. Поляклар шулай ұқ ұттырған еді. Шуңа көрі бұ екі команды ішінде бік мүхим ойын. Лекен біз жеңу үшін барсында шылы ешек біз. Поляклар саны аз көріні, лекен ойыннан сан қорар біз дейлер. Люди из Колумбии 20 тысяч спорт. Мимында 20 мін Колумбия жанатары келді деп ешіттім. А поляклар 8 мін гіне, лекен ойыннан сан біз бәхітлерек болашақ біз. Мен мұны вағда айтам. Бұл чемпионатта Қозанда шыннан да соры түстер қакемлік еті Австралиядан сан эстафетаны Колумбия жанатарлары олды. Қозан арена яншасында футбол мұхиті бір ауында бетерап қолдыра олмай, ойын әлі башыланмаған әберді айынды қызу. Латин Америкасы иллері бірге поляклар екенші орынға жиыла. Наши уже на стадионе. Мы уже болеем за нас. Мы уже знаем, что желтого цвета вообще не пускают на стадион. Тогда мы уже... Америка, Латина, футбол... Бүгін жеңдік, ауылда біздің Сенегал білен мұхим ойын көтті, әбіз нәқ бүгінгі көбік көш беріп тұрашақ біз. Жанатарлар саны білен ғанаты өл ойын білен де Колумбия үстін рәк болды. Қозан аренадағы үшінші ойында Фалькау өз партнерлары білен Польша қапқасына үш жауапсыз туып күрті. Ә Қозан арена 42873 тамашашы саны білен еңа рекорд қоя. Бұл бит шок қотқыш. Бүгін біз бік бәхітлі хаманы әйтіп бітіргісіз. Бүгін жеңдік, ә олда бізіне Сенегал білен мүхим ойын кіті. Ә біз нәқ бүгінгі кібі көш беріп тұрашақпыз. Ойыннан сан жер шарында Колумбия жанатарларынан да бәхітлі күші юғы еді. Қозан есе қобат екісіз түнгі ертенге қадар бәйрем етуге көмілді. Нияз Рахман, Марат Зайдуллин, Яңа ғасыр каналы. Бүгін ертен Татарстан президенті Польшының Ресейдегі ғадәттен тышқан тұлығы қалатлы елшісі Владимир Шмарчиняк білен ұшырашты. Сөз әлбетті ойынан алған тәсірлерден башланды. Рістам Генханов осы сықылағанша, бүгін Польшыда татар диаспорасы бар. Оларанда 600 елден ортық еші. 2010 елда Гданьск шәхәрінде татарларға хайкәл оштылар. Бүгін түбек дәрежесінде қызметтішілік бара. Татарстан білен Польша арасында товар әйленіші 30% артқан. Колумбияның жанатарларын бүгін Елсур Мершин қазаналарға өрнек етіп кетірді. Колумбиядан келген қонақларының бір тауыштан гимн башқару мезгілдерін роликке түсіргендер. Оны бүгін төрелерге де көрсеттілер, чөнки мындай бірдәмлікне Қазан тәуге тапқыр көре. Это не записанный гимн, это на музыку. 25 мыңға яқын Колумбия кішісі шундай зур стадионда басып гимн жырлады. Хатта қостан нәрі шықты. Олар шундай ашық, әдәпле матур жанатарлар. Олар шахырына ашық түстерге көмді. Бұл зур әхәмиетке ие. Чемпионаттың ең яхшы стадионы ул біздің команда ойнап жеңгені. Бүгін ойыннар үзуші 11 шәһәр қатнашында узған видеоконференцияда Россияның спорт министрі Павел Колобков шулай деп білдірді. Ул стадионларының әзірлігін юғары бәйелі. Самарада узған шарада Уругвайның спорт министрі Фернандо Касерес һәм ФИНА президенті Хулио Маглеоны да қатнашты. Касерес Россияда оларны бек жылы қабыл етулерін белгілеп өтті. Біз рус әдәбиятын білебіз, кішілер сіздеріне классик әсерлердегі кібік дейді. Хулио Маглеоны чемпионаттың ұйыштыру дәрежесін юғары бәйеледі. 88 жыл ішінде бұл ең яқшы ұйыштырылған дүния чемпионаты. Инфраструктура ұйыштыру дәрежесі қонақларыны һәм жанатарларыны қарсы алу бойынша бізге бұл бик ұшай. Футбол бойынша дүния чемпионаты барышында Қазанда қорқынышсызлық бойынша барлық шараларда көрілі. Кешегі ойын дауамында 2000-ден артық полиция инспекторы кезе отырған, жәмәғәт орындарында тәртіп бұзу шырақлары болмаған. Қазанның ішкі ішлер идарасында білдірулерінше законсыз билет сатқан үшін 28 яшлы Қазан егіті тұтқарланған. Проводимыми профилактическими мероприятиями еще до начала футбольного матча. Профилактик шаралар барышында ойын башланғанша 1993 елғы Қазан кішісі тұтқарланды. Ол законсыз рәвіште билет сатқан, оңа штраф салынашақ, өз жазасын алашақ. Футбол чемпионаты хәлләренә біраз сыңырақ, қазір күннің башқа яңалықларына. Лайш районының Орел ауылы яқындағы қаты күн көріш қалдықларын жию полигонында бүгін яңғын сөндірілі. Қазір мұнда шөп пысқып қына отыра. Анысын тәулік ішінде тоқтатырға жиналар. Есігізге түсіреміз, мұнда ут шиімбе күнішіға қазір береді 39 техника 69 кіші ішілі. Соны вертолеттан себелер. Бұл оқиға тағын бір қат шөп яндыру заводының керекілігін һәм күн қадағында тұруына сызықлы. Чүнки маршыда бірнеше тапқыр Қазанның самасыр шөплігі янған еді. Шөп пысқудан башланған халден Мәскеу өлкәсі халқы да шақты зиян көрді. Полигондарының заман талаптарына енді тұл осынша жауап бермей ашықлана. Шөп ташлау орны янында экология хәлінде. Гүлнәс Айфединова көріп қайтты.
Һәр 10 минут сайын мыннан вертолет ұша. Ул бір юлы 3000 литр суны шуп үстіне құя. Хава техникасы мында енді екінші күн ішілей. 150 квадрат метрдағы ошық еңгін сөндірілген, хазір 550 квадрат метрда шуп пысқай. Күннің қызу болу білен бірге полигондағы еңгіннің өз қотлаулылығы. Осложняется тушение тем, что... Шуб қолқылықлардағына яна, олардың бейкілігі 4-12 метрға жетес тәуіна шуб көп түрлі. Зур хам, уақ күн көріш қалдықлары ораларында бұшлықлар бар. Суны Иділ елғасынан әйеріншедегі карьердан туфрақ ташылар. Пысқып тұрған шуб еміне кислород келуіні тоқтатыр үшін аның үстіне песок хам қым тушилар. Инде 2,5 квадрат метр майдан шулай жер білен көмілген. Янгында зиян көрушілер йоқ. Шуплик кенешесінде урман 1 километр ялықтағына Ариол ауылы. Мында яшаушылар енді түтін бізге қадар келіп жетмейділер. Бірінші күні сулау қиын болған. Урамда не тұман. Метен бүгін кімбе жерге барауыз. Күрі тұман енді мете. Тұман осың кімбе болады. Ол оңары терезелі ауча ескіле башады. Бітті қазір оның. Бүгін урамға кір ілерге қорықмайлар. Кеше ерден ескелейді әлі, қазір ауылда іс бітті. Вертолет су сепкенін көрәбіз, сүндіріп бітірерлер. Полигон янында тәулік бойы экологлар кезіп тұра, әйлене теренің һәм хаваның шистылығын контрольде тұталар. Хауаға шыққан маддалар, бу диоксид азоты, аммиак, сероводород. Олар бүтінісі де мүмкін болған көрсеткіштер. Артмаған. Полигон Иділ бойы экология компаниясы қорамағында әліге яңғының сәбәбі белгілі түгіл күнбек істі болғанлықтан шүпліктің өзіннен өзі яна башлау иқтималы бар. Сөндіру үшілері тағын бір тәулікке сұзыларға мүмкін. Лайш районынан Гүлнәс Сейфетдинова, Андрес Інтальцев, Яңа ғасыр каналы. Йортларыбыз янғын қорқынышсызлығы тәләпләріне жауап бермей. Башқаланың Читаев, Абсалямов, Хамеридиан урамларында яшаушылар біздің редакцияға әне шулай деп шалтыратты. Үш шында ки, йортның бір яғынан екіншісіне шығу елін тымалағаннар. Олар орнында фатир, кибет, хәм, шаштараш қане. Қатлалы мәселенен Яз Рахман ашыларға тұрышты. Ол должен быть, ошық тұрырға должен быть. Потому что о, это предусмотрено в проекте. Гүлсина Карпова Читаев урамындағы 66-шы йортта 2003-шы елдан берді яшлей көрші 68-шы йортқа подеш аша шыға тұрған ел қазір йоқ дей. Әдеттен тышқалар министрлығына хат язған. Сквозные проходы это являются запасными, они предназначены для прокладки рукавных линий, применяемых при тушении пожара. Соответственно, написано, что необходимо их привести в первоначальное состояние. Министрлықтан жауап келе, онда бұлай бұлырға тиеш түгіл дей базылған. Әлігі күрухам шығу еллары эвакуациян бұла алмай, олар иоңғын сүндіру линияларын сұзу үшін қолланыла. Қоның прокуратуруға да мұражағат ете, мұнда ешөшілеріні шығара олмайлар имеш. Прокурор Новосавиновского района представление выписать етті. Да, у меня было 8. Вот представление выписать етті. Где это указано, что этот... Предписание исполнено, что вот работник УК «Уютный дом» Зинатулин выселен деп язган наринде, да? Но потом, опять же, прокурор Новосавиновского района пишет, что он обратно вернулся и проживает. Подъездан ашинда, тегі юл орданда, шиннанда фатыр бар. Он меня мында поселить, ты мен думал, что это квартира, ремонт я садам, и шунда мен тұрдым. Квартплата туляп тұрғану, оказывается, сквозной проходка квартплаталарда тулилер екен әлі. Абсалямов урамы 28 хам 30-шы йортлар арасында да шундай ук хәл. Монда фатир түгел, ә кибет барлыкка килә. Инде ул үзе бүген ябылган, ләкин элмә тахталары әлегә кадәр эленеп тора. Кайчандыр кибет булган, хәзер монда коммуналь хезмәтнең җылылык пункты тора. Безнең жунтыгы бу, сейчас не е, дом менә бу тырсаты Абсалям. Әйе. Сейчас дом угач монда алар, кемдер ясаган. Мәсәлән, жугап бирде әйттем. Здесь был магазин, киоск. Мында киоск иде, ул инде ике тапкыр янды. Менә ул йортның икенче ягына чыгу юлы, күргәнең ише монданың ишекләре әлегә кадәр сакланган, бире дә исе хәзер уентазлар, башка төрле шүпшәрләр белән тулган, баскычлары да гына әлегә кадәр бар, тик менә теге якка чыгу юлына тәмам тамаланган. Ни өчен запас юллар ябық дигән сорауны идарә компаниясына юлладык, монда йортларны безгә шул хәлдә алдык диделәр. Мына әлеге йортларда яшәүчеләр үзләре эшләгән, анда идарә компаниялары, дәүләт органнары ишекләр куймай, юлларны япмый. Төзелеш надзоры бар, тикшерүче органнар, без тикшерергә хокуклы түгел. Меридиан урамындагы йортта да охшаш хәл чыгу юлында шәш торашкана ни рәвешле алар бу урынга хуҗа була алгансың. Без гострой надзорга мөрәҗәгать иттек. Алар бу эш өчен шәһәрнең торак инспекциясе җаваплы дип белдерде. Халыкта мөрәҗәгать булган сәбәпле инспекторлар бу йортларда булмаган. В случае, если эти помещения являются самовольными, отсутствует разрешающий документ. Әгәр дә бу төзелешләр законлы рәвештә башкарылмаган һәм тиешле рөхсәт кәгазьләре юк икән, без карар кабул итәрбез. Россия җинаять кодексында гомум куллану урыннарын өченче затлардан азат итү турында законнар бар. Если общим собранием жильцов
принято такое решение. Эгерде яттаяшевчилер жилыш үткәреп шундый карар кабул итә икән, ул законлы. Ләкин ул Россия канунларын бузмаска тиеш. Моннан тыш Санпин һәм янгын куркынычсызлыгы таләпләре дә бар. Хәзер бу кырык һәм шигу юлларын тымалау фактларын прокуратура тикшерәчәк. Иң мөһиме, аңа кадәр фаҗига чыкмасын. Ниязы Рахман, Мараз Зәйдуллин, Александр Лабанов, Яңа Гасыр каналы. Башкаланың күп балалы ғойләләріні жерні яңа урыннан бере башладылар. Шунда ки яңа 100 гектарға яқын жерні федераль баланстан шәхәрні кіне көшіргенлер. Яқын тире районардағына түгіл, хазір Қазанның өзінден де участок оларға мүмкін. Ел ақырына қадар 2420 ғойлә кишәрлікілі болыр деп күтілі. Дұрыс әліге ошық қырда жилгіне ойны. Алы дәрвишлер бістәсі янындағы бұ жерлеріні Қазанның көп балалы ғойләләріні өлешелер. Барлығы 270 участок. Константиновка бістәсінен ерақ болмаған бұ қырларыны да сентябрден көп балалы ғойләләрге бөлешек. Мұнан тыш, Күл Сәйет Бейіктауының дачны бістәсі тирәсіндегі жерлерге де дәу айтырға мүмкін. Весь вопрос в том, чтобы через инвестпрограммы... Газпром көбекшілтер компанияларының инвестпроектлар аша газ, от, су күрті планлаштырыла. Сіз Татарстан хабарлары тапшыруының түп шығарылышын қорысы солдағы минутларда. Татар тілін яраткан балалар бірге жиылды. Мен бұлагерге келдім, өзіме дуслар табырға. Татар тілін көбірек үйренерге. Блогер ашылышынан Руслан Сундинов. Олар бүгін сәхнада түгіл мәйданда. Көмі театрдағы артистлар бір-бірсін үшір аша, көріше, шундай матур бәйрен бұл. Артистларының театр сабантуй емізгілерін Шылпан Қасымов көзетті. Футбол бойынша дүния чемпионатының иқтисады нәтижесі бар. Мундиаль уздыру Татарстан иқтисадына федераль бюджеттан көбірек ақша жәлеп итәргә ярдәм иткән. Бұл хақта бүгін Дәүләт Думасы депутатлары қатнашында узған кеңешмәдә жеткерділәр. Республиканы быйыл 71,9 миллиард сумға финанслау қаралған. Бұл узған илғыдан көбірек. 36 миллиард сум ақша Татарстанның түрлі тармақларында программаларын ғәмәлгә ашыруға юнәлдірілгән инде. Башлыча сәнәгать, ауыл хужалығы, транспорт, юл төзелеше һәм социаль сәясәт өлкәләре финансланған. Несмотря на тенденцию сокращения расходов федерального бюджета... Кайбер тормаклар бойынша федераль бюджет шығымнары қысқартылуына қорамасан, федераль ақшаларына жәлеп ету бойынша оңай көрініш көзетебіз. Бұл илде айрым алғанда республикада футбол бойынша дүния чемпионатын ұздыру білен бәйлі. Бүгін хүкумәт йортында узған кеңешмәдә юғары температуралар һәм сәнәгать предприятиеләре ничек суыту турында сөйләштеләр. Татнефтехим Инвест Холдингның чираттагы утырышы үтте. Россия компаниясы арзанлы, әмма үтә дә нәтиҗәле эшләүче суыту җылыту системасын тәкъдим итә. Президент аны сынап карарга кушты. Нефтехимия тармагы өчен яңа тәкъдимнәр хакында Ләйсән Сабирова. Это сердце полиэтилена. В ваших процессах надежность, она иногда дороже всем. Цена, да. Бәясе дә бар, үзе дә бик кирәк. Нефть эшкәртү, химия, газ тармаклары өчен Швейцария компаниясы Поршен пешкә компрессорлар тәкъдим итә. Җыелма Казан Оргсинтез, Түбән Кама Нефтехимда һәм Татнефть компанияларында күптән кулланыла. У нас есть две программы. Без олар белән берлектә ике программа эшли. Берсе булган компрессорларны яңарту, ул югары басым астында ясалучы полиэтиленның маркаларын арттыру өчен кирәк. Икенчесе дә әлеге продукт белән бәйле. 2012 елда Миннебай нефте ұшмасында сәнәгәттә қолланыла торган яңа соқлык системасы куела. Ул берничә аварияны алдан кисете. Хәзер сүз булган шундый җайланмаларны яңарту турында бара. Әйтик, этилен үткәргечләрен модернизацияләү. На данном этапе сохранить работоспособность, если есть старые компрессора, провести модернизацию, я думаю, это намного дешевле. Нам же это не краска нужна сверху, а чтобы внутри работало. Россия компаниясы хованы суыту жылытуда жерле технологияларға ихтибар итергә сырый. Ул энергияны 10 тапкыр азрак куллана. Сәнәгать объектларында куйла ала 90 градус эссе дә дәшли. Экологик яктан да чиста. Фреон кулланылмый. Я считаю, что сегодня мы такие избалованные, без кондиционирования ничего не можем. Сразу потеть начинаем. Нормально же, раньше жили. И в машине, значит, окно открыл, поехал. Большие объемы кондиционирования делаем в больницах, там, в учреждениях. Посмотреть надо. Шулай ук сәнәгать җитештерүен Йокогава компаниясы технологияләре нигезендә автоматлаштыру мәсьәләсе каралды. Аның белән Таиф компаниялар төркеме күптәннән эшли. Ләйсән Сабирова, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы.
Күннің тіптемісіне еленіп қойтабыз, футболшылар жиңу үшін, экологлар шисталығы үшін күреші. Дания чемпионаты уақытында жерлі қолықның қунақшылығы білен бірге елені тире табиғатның матурлығы хәм шисталығы да қунақлар қатырында ойлып қолырға тиеш. Бұ мақсаттан Татарстан экологлары тәулік бойы сулықларыны хәм тире юнны қодғы контролді тұта. Хилафлықлар күзетілмеді білгішілер, қазіргіне түгіл футбол бойынша халығара ярыш башланған шоқ, экологлар қозан су, иділ елғасында текшіру ұздырып, сулықлардан анализ алған еді. Барысы да санитар тәлеплерге туры келе. Заманша жиһазлар бұл үшіні орындауық башқару мүмкінлігін бере. Бұ хақта Татарстанның экология министрі Александр Шадриков сөйледі. Қазан халқы Колумбия жанатарына ярдәм еткен кеше өз командасы артынан Россия бойлап саяхат етуші Холи Опеко коляскасының аккумуляторы софтан шыққан. Хәл Ульяновскида болған, Қазанға ул ватық коляска білен келген. Социалшілтерлер оша ярдәм сұрап мұражағат ете. Оны ішіткенлер, қайрия фондлары хәм езгі күңілі кішілер ярдәмі білен ватық коляскыны түзігін алыштырғанлар. Қазан халқы мен ашула ярдәм көрсеткені үшін мен бек рахметлі, мен мұны бек юғары бейлім, ихлас шатландым. Рахмет, рахмет, тоғым бір қат рахмет сізге. Бұл чемпионат уақытында езгі ғамәлінің бірінші сігіне түгіл, Мәскәуді Америка фанаты Россия күшісіне 10 000 долларлық коляскыны бөлек еткен еді. Қазан хайкәлләрі турында телефон сөйлей Татарстан башқаласында тарихи орындар бойынша мобил гид ішілей башлады. Тәртебі ғади, мұның үшін телефонда мақсус қошымта орнаштырылған болырға тиеш. Жайланма камерасын QR-код қойылған хайкәлге кетіресігіне, ол әлігі объект турында барлық мәлімәтіні бере. Әлігі Қазандағы 20 хайкәл турында 5 тілді аудио язма тыңларға бола. Орыс һәм татар тілдеріндегі мәлімәтіні театр һәм телевидение қызметкерлері оқыса, инглиз, испан һәм қытай язмаларын чемпионат волонтерлары. Мобил гидтан туристлар актив пайдаланған ұшырақта, оны бүтін республикадағы хайкәлләр үшін әзірлерге есепле ұйыштырушылар. Шетелдерден һәм Россияның 23 шәһәрінен татар тілін яратушы балалар Қазанға жиылды. Ике атна дәвамында малай һәм қызлар бірнеше төркемгә бүленіп, дуслык лагерінде білімләрен арттырачак, ялда итәчәкләр. Төп бурыч читтән килгән милләттәшләребезгә туган телебезне камилләштерергә ярдәм итү. Лагер ачылышыннан Руслан Хысендинов. Бейлерде, жырлыларда, өзлерінің түбәклерінде зор оңышларға ерішкен балалар қазір Қазанда ял ете. Мамды түрдегі лагер ел сайын ұздырыла мақсат татар тілін ғамғыры қадәтлерімізді үйрену. Мұның үшін бүтін шартлар бар, ең мүхиме тілеккіне болсын дей лагерні ұйыштырушылар. Погода бик ісі, дұсташырға әлігірдім, көп дұслар таптым, түрлі регионлардан. Лагерге келдім, өзіме дұслар табырға. Татар тілін көбірек үйренерге. Оқытушылар бізге бик яқшы тілекілер. Әйтіп жіберділер. Туғаннар да шулай оқ. Балалар бигерек тыңлайлар. Яқшы балалар. Міне бүтін райондардан келгендер, облыслардан келгендер. Бүтінісі шундай міне яқшы көңілі, открытый. Балаларының кейфін тағында көтеріге, хәм бейрем білен қатларға көплерінің көмірі Мүнир Рахмаев та келген. Күн сайын балалар республикадағы дәулет ведомстволары иштимағы ұйышмалар ішкенлігі білен танышашақ Татарстанда ұздырыла тұрған милли бейрәмнәр ғырыф ғадәтләргә айырым тоқталып өтәшәкләр. Россия Федерация түбәкләреннән һәм чит илләребездән укучыларыбыз катнаша. Ел сайын, мәсәлән, Польшадан, Кыргызстаннан, Берләшкән Гарәп әмирлекләреннән һәм башка чит илләрдән балаларыбыз теләп килә һәм үзләренең телләрен, татар телен мохитын үзебезнең мохитыбызда тәрбияләнеп, менә балаларыбыз ял итеп китә. Программа кысаларында әлеге лагерьда ял итүче балалар Татарстанның күренекле журналистлары белән дә очрашачак. Шулай халкыбызның милли бәйрәме Сабан туен үткәрүдә көтелә. Руслан Хусудинов, Марат Сәйдгәрәев, Яңа ғасыр каналы. Оларның өз интерактивы хоккейші Емел Гарипов мұнан 10 елілік берген уәғдесін өтеп, тіп титул Гагарин кубығын туған яғы Орша районын алып қойтты. Трофей һәм қапқашы білен фотоға түшерге республика ғына түгілі Россия түбәкләрінен де жанатарлар келген еді. Істі күн болуға қорамастан кубық янындағы ширатта халық кимімеді. Емел Гариповны береді легенды білен тең көрелер. Әлі қойшанғына орта Биразе тауларында егіріп ерген ешөсмір шундай зор спорт түрлері яулар деп кім ойлаған. Емелге тантаналы рәвіште Оршаны мақтаулы гражданины есімі берілді. Сабантойның кульминациясы болып, күрәш ярышларында машина ойнату болды, аңа тіләші батыры Раил Нұрғалиев лайық. Береді олар образлары турында ұнытып тұра қызметтәшләре белән табиғәттә иркенләп оралаша, ярыша, ижади бердәмлектән нығыту үшін театр коллективлары үз 11-ші Сабан тойын ойыштырды. Быйылғы бәйрәм нинди вақиғалар белән истә қалашақ? Шулпан Касымова күзәтте.
Найден ортасына театрлар түркім ашыға оларыны яқыннан көру үшін тамашашы инде иртеден үк келіп орын алған. Театрал деп аталса да, Сабантуй программасында традицион ұйын ярышлар. Қошық қаймырқы қобып екіру, гер көтеру, қапшық кейіп ұзышу, шүлмек уату қамәлбәтті кмилли күреш. Бұл кенте білен дұслығын әлмәт драма театр артисті Милеуша Хафизова дәлеледі. Күнделік тұрмыштағы көнік мәмді. Құмыр бойы әліден қаман ташын тишмәден. Әті шишмә суығына ярата, шыңа көрі күнде маларға да өзіміз ташыңыз. Әлігі ярышта ері егітлерді өзін сынап қарай. Шилек кенте білен егіріп келдің әлігіне. Бик көңілі, бик рахат, іске түшірдім. Әлі күрешке де кіріп шығарға есеп бар. Қошыққа емірқа қобы пегіруіне артистлар жеңіләштірген, ауыз қатнашмай құлларына тұтқанлар. Мен қазір мен шығам. Екеу шығам жұл. Мен шығам сені. Солай ма? Я, сен жеңесің, сен жеңесің. Артист артистінде бәйгілеріні көңілі тамашаға әуірілдірді. Бары тек кіреш кілемінде жидді бил алышу, бүләгі де зұршыл, машина, баш батырға автомобиль, театр Сабантуйының традициясы. Молодцы, настоящие крашчилер, артистлар түгіл біне бүгін. Айтелабит, білінен тұтқаш, уже артист түгіл ол крашчилер. Байбір кішілер айте, актерлар Сабантуйында шират бойынша бар айкен деп машиналар. Бұ бір де дүрсе бір түгіл. Шанмағыз, мұнда кім күшті шулала. Ярышлар кішке қадар барды. Театрал Сабантуйында баш батыр болып, Кариф театр артисті қам музыканты Илдар Ахмадуллина таныдылар. Бұ дәрежеге ол Минзәлә театр артисті Илназ Хизмәтуллина жеңіп лайық болды. Шылбан Қасымова, Владимир Гурьянов, Яңа ғасыр каналы. Әлігі сағат кәшінде мәғлімет, қысқа уақытлы рекламадан соң сіздің хабар тұрағына мәғлімет кетті. Әмін сіз мен сау болашам, есен емін болыңыз. Біз түрлі, түрлі ішлер башқарабыз, түрлі жерлерде яшейбіз, ой қиялларымыз түрлі. Әмі біздің барымыздың да Шахри Қазан бірлестіре. Шахри Қазан сенің үшін, сенің торында. Мен жазылдым, сен де жазыл. Газетаға жазылушылардың білдіру һәм құттықтаулары бушлай басыла. Қойнар хитларыны Бұлғар радиосында тыңлаңыз. Бұлғар радиосы. Девчонки, а вы «Три плюс два» уже смотрели? Говорят, забавный. Ну, Ленка, тебе лишь бы кино смотреть. Кино ласит, он сам себя не запустит. А ну, работать пошли. Да запустим. А потом вместе посмотрим. Казаньоргсинтез. Сила традиций. Успейте на чемпионат грандиозных скидок в автоцентр марка Nissan. Только в июне заберите свой Nissan без дилерской наценки. Звоните 4-5-3-1. Казанские ведомости. Газета о Казани и Республике. Газета для дома и вашей семьи. Три разных индекса на любой вкус. А еще подписчики Казанских ведомостей могут подать бесплатное объявление. Кто против, я за. Ну все! Мухам кранты! Пленных не брать! Кра от мух! Мы тщательно проверяем аккумуляторы АКОМ. 46 контрольных проверок. Высокие пусковые токи, соответствие всем техническим характеристикам, отсутствие внутренних дефектов. Все для того, чтобы машина заводилась всегда и при любых условиях. АКОМ. Гарантия 36 месяцев. В Белке суперакция! Неделя улетных цен. Скидки на все шубы до 70%. Дешевле не бывает. Белка. Татарстан 7.
Исәнгісіз құрметлі телевизор қораушылар. Эфир өз үшін қауатыр үші білен дауам еті. Сыпатлы қам орзан ош бұлмәсі тілесегіз, Даниил Майстер үші тілекні шынға ұшырырға ердәм етешек. Үйін ойында 20% тошылама білен зағас берерге ұшырығыз. Даниил Майстер, Қозан Востаню, Ром 23-й үрт. Телефон 2-167-166. Яндекс погоды сервисы мәхілмәті бойынша Татарстанда қызу күнәр соқлана. Күнеу күн батышта бүгілмә болды өз нақайда бұлытлы, ләкен біраз ғана яңғырлы. Температура 31 градусыла. Түмен қама оқтаны шыла бұғада сөрән күн көтілі, температура 32 градус. Түне оқта Минзелі әкірші Минзелевскеда ұрны білен яңғыр бұл ықтимал 31 градусыла. Түнеу күн батышта орша құқмара болдашта біраз яңғырлы. Температура 32 градус. Күнеу күн батышта бұлғар бош өпірліде ұрны білен яңғыр көтіле. Температура 30 градусылы. Өзекте шестай нұрла тоқсубайда бұлытлы, лекен еуім түшімсіз. Температура 32 градус. Олда күнерді қауат рашында нақ өзгәрішілер көтілмей. Башқылабыз қазанда біраз яңғырлы. 28 градустан 30 градусқа қадар жылы. Түне күн батыштан орташа тізілікті жел. Атмосфера басымын түркіміш бұғынасының 757 мм әшкелейді. Қауының шауыштырма шадымылығы 55%. Жерінің магнит қыратыныш. Әлгі сағат кәміне шолар, сізінің қауатыры шымынан әлбені шықап ұтаныштырды. Кесенлікті көрішек, сау болығыз.